И барлығына сәлем, достар! Сіздермен мен, Қожа. Иә, достар, бүгін мен орыспен бірге бір шығатын боламын. Иә, ол өзі маған заявка тастаған болатын. Ал ендеше, видео, кеттік. Ойын басталды. Иә, короче, Андрей деген ба, сондай бір бала өзінше маған заявка тастады Стендоффтан. Иә, короче, мына жақта күтіп аламыз. Мә, мен не алса ұтылып жатсам, егер ұтылып жатсам, ё-моё, папқа қолым үйреніп қалған. Мә, бір оғым тимеді. Управлениесіне сәл үйреніп алу керек еді. Ема, бір тренировкаға кіріп па. Мә, вообще басына кетпей жатыр ғой. Броня алып алған жақсы болды, броняны қорғап жатыр денемді. Короче, барам, бомба қоямын, бомба қойып кетемін. Достар, лайк басып, тіркеліп кетейік. Ема, анау келіп жатыр, анау келіп жатыр, анау келіп жатыр. Мына жақта, мына жақта. Ой, ема, бір оғым тимеді. Сәл қолым қызып алады. Иә, мә, болды, наконец-то кетті ғой. Сәл қол қыздырып алу керек еді негізі. Короче, бізде екінші раунд. Егер ше ұтылып жатсам, АВМ ойнап кетемін. Мына жақтан пистолетпен ойнай берейік. Иә, нормально. Пистолет негізі көп урон алмайды ше. Короче, басталды, кеттік. Мына жаққа келгенін көрдім. Келіп жатыр, жайлап келіп жатыр. Что, граната кетіп қалды ар жаққа қарай. Молотовын да лақтыра салайық. Ой, ема, если че, ұтылып жатсам, папқа қолым үйреніп қалған. Көп болды Стендофф ойнамаған, бір 2 ай болды ғой ойнамағаныма. Бір ойнаған едім бағана. Е, білдім ғой. Е, жарайды, жарайды, АК аламыз. Короче, броня алмадым, дым алмадым бар ма. Қазір просто пуш етіп кетсем, мені күтіп ала ма деп тұрмын. Ой, әнең. Короче, бізде төртінші раунд. Ема, мен ұтыламын қазір. Анау не? Ой, анау не лақтырды? Мә, ослеп лақтырды. Короче, ода ослеп жоқ. Ема, вообще не алмай жатырмын. Короче, АВМ-мен ойнаймын, АВМ-мен немесе білмеймін, қазір көрейінші. Мынамен ойнайын, күтіп аламын. Короче, ё-моё. Давай, достар, сіздер лайк басып, тіркеліп кетейік. 50 подписчикке до конца жетіп тастайық, 50 подписчик. Ой, вообще тимейді, достар. Короче, сен тастайық. Ема, зорғадан өлтірдім ғой. Короче, бомба қойып кеттім мына жаққа. Короче, ананың келіп жатқанын сезіп тұрмын ше. Неғып мына жақпен кірмей жатыр? Ойбай, келді, анау келді. Мен бұл жерде ұтамын немесе ұтпаймын, білмей жатырмын. Ема, дым лақтырып кеткенім жақсы болды. Мә, ес, ұттық қой. Бомбаның арқасында ұттым. Ё-моё, мынау мына жақтарда жүрді, кетіп қалды ары қарай. Бомба қойып жібереміз. Ой, ема, қазан. Келді. Короче, ауыстық, спецназ болды мен. Мені күтіп тұр. Мә, наконец-то. Уже үйреніп жатырмын, нормально. Қайта скиллім, қайта не қылып жатырмын. Тіркеліп кетіп, лайк басып кетейік. 50 подписчикке жеткізіп тастайық. Мә, тағы айырам ба деп отырмын. Болды, 5 шанс. Шанс бермей атам. Ем. Короче, ананың да көзі сүт болды, менікі де молоко болды. Келе жатыр. Келген күтеміз. Артқа қарай қашып кетті. Мына жақта тұр ғой мынау. Қисық болып кетті. Алыста. Қашып кеткен уже. Ана пуш ете салу керек. Ой, ема. Мә, біреуі де тимейді ғой, вообще тимейді. Неге, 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 неге? Біреуі тимейді. Тим арқылы атамыз. Мәш. Келе жатыр. Мен кетіп қалам базасына қарай. Ана кіріп кетті. Ема, кіріп кетті. Димнің ішінде отыр анау. Күтіп аламыз, осы жерден күтіп аламыз. 20 секунд қалды. До конца күтеміз, до конца күтеміз. 15, 14, 13, 12, 11. Қаша береміз. Шықты, қаша. Қаш. Болды, ұттық смело, короче. Урон тигізбей ұтасың ғой. Бар, өлтіріп тастайық, иә. Анау маған қарай келіп жатыр. Мына жақта дуалдың артында тұр. Осылай примерно осылай лақтырамыз. Ананың көзі сүт болды. И сразу өлтіреміз, короче. Ана. Енді дәл осылай 8-5 қылып өлтіріп кетсек болды. Екінші раунд бар. 3 раунд ойнаймыз. Екінші раундта вообще шанс бермеймін. Вообще шанс бермеймін. Мынау келе салды ғой. Ема. Все, осылай алып тастаймыз. Қазір енді екінші раунд ұтамыз. Менде бір раунд уже. Кетті, екінші раунд басталды. Короче, енді ұтылмаймын деген ойдамын. Вообще раунд бермеймін. Короче, пуш етіп кіріп кетеміз. Әу. Бірінші раунд уже беріп қойдым ой. АВ-мен күтіп аламыз. Асылып лақтырамыз. Мына шықты, көзі сүт болды анан. Мә. Вот. Тағы сөйтеміз, история повторяемся. Бұл жолы осы жерден күтіп аламыз, бірақ көзім АВ асылып болып қалды. Короче, төбеден шығады немесе астыдан шығады. Мен өліп тұрмын, негізі мына жақтан басым шығып тұр қораптан. Егер менде бір-ақ шанс, бір шанс шықсай, мә, білдім ғой секіріп шығатын, ё-моё. Қазір тағы осы жерден АВ-мен күтіп аламыз. Короче, анау асылып лақтырды. Бомба екен. Енді асылып лақтырды ма? Ема, анау бүткіл заттарын лақтырып жатыр, білмеймін даже. Төбеден шығады. Енді астыдан шығады. Ол тактичный уже төбеден не алып отыр дейді, астыдан шығады. Мә, қалай тимеді? Мә, АВ-мен де ойнай алмай қаппын. АВ-мен де ойнай алмай қаппын. Тоқта, оған ауыстырып аламыз. Асықпай примерно ойнай берейік. Сәл АВ-ның несін түсініп алсам болды. Мә, білдім ғой мен кетіп қалғанымды. Басталды, короче. Бомбаны лақтырып жібереміз. Мына жаққа тұрып аламыз енді, бұл тактика. Осы жерге тұрып аламыз. Мә, ема, анау да АВ-мен тұр. Анау да АВ-м. Қыпысын алдым уже. Молты лақтырып жібереміз. Молты барды ма, бармады ма? Или ровно тастадым ба? Ортада тұрып алдым ғой. Короче, пистолет. Пистолетпен барып ата саламыз, болды, все. Анау, по идее, ар жаққа қарай қашып кетті. Ар жаққа қарай қашып кетті. Мына жақта отырған жоқ. Ана осы жерден шықпай ма екен? Ана примерно 6 ма сондай қыпсы қалды ғой, примерно ше. Немесе 10 сондай бір қыпы бар. Пистолетпен бір атсам өлетін. Ана жақта отыр. Шық. Через стенка атылмайтын болып қалған уже. Мә, бомба лақтырды. Жетпей қалды бомбасы. Мә, басына беріп жібердім ғой. Ойбай, жаман тигізді. Бомбаның үстіне барып жарылды бірақ. Мә, тактика көрсетейін ба, жеги? Тактика, галактика. Қараңдар, осы жерден уже мына жақтан былай лақтырамыз. И ананың осы жерден тұрғанын көреміз. Тұрған жоқ, тұрған жоқ. Шықты, мә. Вот тактика. Достар, короче, менде 2 раундтай пинг болды. Сондықтан мен АФК болдым. Ол арамдылық жасап, мен АФК кезінде 2 раунд ұтып алды. 5-2 болып жатыр еді, 5-4 болып қалды. Ары қарай мен ойнадым. Ары қарай көріп кетіңіздер. Короче, мен анау 2 раунд ұтып алған. Пинг болып қалды менде. Короче, енді мына жақтан күтіп аламыз. Мен уже спецназбын. Команда ауысты. Дым лақтырамыз. Бомба лақтырамыз. Кеп атқанын не қыламыз да, уже кеп қойған. Бомба қарай кетіп қалды анау. Қыпысын жеп алды. Короче, мә, тимеді. Давай. Мә, болды. Все. Мені 2 раунд арамдықпен ұтып алды бұл ишак. Короче, енді мен 8-4 қылып ұтам деген ойдамын. Көреміз. Короче, 6-6. Менде тағы, короче, жаман сәл пинг болып жатыр. Мен бір орын АФК болып тұрған кезде мынау тағы 2 раунд алып кеткен. Мен бұған жаздым, атпай тұр. Негізі көп пинг болды. Енді мен ойнап жатырмын. 6-6, короче. Ары қарай көреміз. Ема. Мынау ястребпен жүр. Ей. Жарайды, жарайды. Короче, мен ананда уже 7, менде 6. Камбэк. Камбэк жасап тастаймыз. Қолымыздан келеді. Менде пинг болмаса. Анау ястребпен жүр ғой. Ол арамдылық жасады, дұрыс па? Енді ол арамдылық жасағаннан кейін біз только мидте атсамыз дегеннен кейін екінші раундты. Бірінші раундта я бомба қойғанбыз, сол кезде бұл айтпай үлгерген. Әбден денесін зажимать етіп қинап өлтірдім. Ястребін алып аламыз. Бір андай не бар да? Арам, білмеймін, ішінен жынданып жатыр ма ұтылғаннан кейін. Атпа десем де атып кеткен, менде пинг жаман болды. Короче, мынау алыста сол граната атып үлгереміз. И мынау дым арқылы көздеп тұрамыз да. Ясны бер жібереміз. Мә. Все, тактика галактика. Иә, досым, осымен видео аяқталды. Тіркеліп лайк басып кет. Қолдауыңа рахмет көп-көп. Ендеше видео аяқталды. Сау болыңыздар.